үздік ең озық және ең тиімді технологиялар. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін Марсқа ровер ұшырып, солтүстік Қазақстанның электр желілеріне баға береміз. Көбі өтіп, аз қалды. Осыдан бір жыл бұрын Роскосмос пен Еуропа ғарыш агенттігі ExoMars жобасы аясында марсоход құрастыра бастаған еді. Енді міне сол зерттеу аппараты Ұлыбританиядан Францияға жіберіледі. Сол жерде соңғы рет тексеріліп, қызыл планетаға сапары алдындағы сынақтан өтеді. Бұл Розалинда Франклин деген ровер ДНК құрылымын анықтаған британ химигінің құрметіне осылай аталған. Ол Марс планетасының бетінде бірқатар зерттеу жүргізуі тиіс. Мақсат мұнда бар немесе бар болуы мүмкін тіршілік көздерін табу. Марсоход сынама алып, оны зерттеу үшін 9 түрлі құралмен жабдықталған. Соның бірі 2 метрлі бұрғы. Ол жердің астындағы қандай да бір әсерге тап болмаған топырақтан сынама алады. Сол жердегі мұздықта органикалық молекулалар болуы мүмкін. Бұған дейін Марсқа ұшырылған роверлердің бәрі геологтар еді. Біз нағыз биолог аппарат жібереміз. ExoMars бұл Роскосмос Еуропа ғарыш агенттігі мен NASA-ның бірлескен жобасы. Марсоход Airbus Defence and Space компаниясы мен Ұлыбританияның Стивенш қаласында жобаланып әзірленді. Оны жинаған бокс жоғары деңгейде зарарсыздандырылған болу керектін. Марсоходты құрастырып жатқанда біреу сүйкеніп болмаса оған қарап түшкірсе, Марстағы зерттеу кезінде жалған ақпар алуымыз мүмкін. Біз органикалық ластанудан барынша сақтануымыз керек. Бортында Розалинда Франклин тиелген ракета келесі жылдың шілде айында аспанға көтерілуі тиіс. Одан кейін Марсқа жету үшін әлі 8 ай керек болады. Қызыл планетаның бетіне қонған соң ровер модульден бөлініп жерге домалап түсуі тиіс. Сөйтіп Марстың бетіндегі саяхаты басталады. Ровер іске кіріскен соң жоғары сапалы бейне жерге жіберіле бастайды. Ол айналасына шолу жасайды, қай жерден жүруге болатындығын анықтайды. Кейін ғалымдар сол жағдайда не істеу керектігін анықтап, соңғы шешім қабылдайды. Ауа райы күрт бұзылса болды, жарықсыз қалатынымыз бар. Бұл үйреншікті жағдай. Айталық жел тұрды, бұршақ не жауын жауды. Осы кезде ауыр салмақты көтере алмаған желілер үзіліп, тұрғын үйлер, мемлекеттік мекемелер мен кәсіпорындар жарықсыз қалып жатады. Мұндайда ақауды анықтап, жөндеу жұмыстарына ерте кірісу маңызды. Ол үшін ескерту құрылғысы керек шығар. Еліміздің солтүстігіне осындай жүйе енгізілді. Бұл жөнінде келесі материалда. Солтүстік Қазақстан облысының электр желілерін тарату компаниясындағы модернизация 2008 жылы цифрлық Қазақстан бағдарламасы бойынша басталған болатын. Инвестициялық бағдарлама аясында энергетиктер 180 миллион теңге салды. Жаңғырту жұмыстары 10 жыл бойы кезең-кезеңмен жүргізілді. Жаңа диспетчерлік қалқан антистатикалық пластиктен жасалған, ол кірлемейді және қоршаған ортаның әсеріне төзімді. Мұнда 6 монитордан тұратын бейне қабырға бар. Олар бір серверге қосылған. Жүйенің жинақы болуы диспетчерлердің жұмысын жеңілдетті. Олар бір бөлмеден мыңдаған шаршы шақырым жердегі энергия желілерін бақылауда ұстайды. Бұған дейінгі жүйе 1982 жылы орнатылған еді. 40 жылдың ішінде ол әбден ескіріп, заманауи талаптарға сай келмейтін жағдайға жетті. Осы жердегі қалқанға визуалды және дыбыстық сигналдар келеді. Егер подстанцияда ақау шығып, жарық өшіп жатса, сигнал компьютерге және қалқанға түседі. Мен мұны көріп отырамын. Сосын диспетчерге хабарласып тапсырма беремін. Ол белгілі жабдықтарды немесе сол учаскені тексеріп шығу керек. Бұған дейінгі жағдай қандай еді? Апатты түрде жарық өшкен болса, электромонтер алдымен тексеріп, кейін пунктке қайтып келген соң орталық диспетчерлікке хабарласатын. Оған кемі 15-30 минут уақыт кетуші еді. Енді апат әп сәтте анықталады. Мен мына жақта жүрмін делік, ал мына учаскеде жарық өшті. Жүйе автоматты түрде компьютердегі нүктені белгілеп көрсетіп береді. Скада жүйесінің ендірілуімен электр желілерін тарату компаниясының қызметкерлері күшті құрылғылардың көрсеткіштерін онлайн бақылауда ұстайды. Модернизацияның нәтижесін Петропавл мен солтүстік Қазақстан облысының 8 ауданының тұрғындары сезініп үлгерді. Осындай скада жүйесі Нұр-Сұлтан мен Павлодар қаласына да ендірілгенін атап өту керек. Осымен ең өзекті, әрі ең қызықты ақпараттарымыз тәмәм, бұл хай-тек бағдарламасы. Біздің жаңалықтарды күн сайын Хабар 24 арнасынан көріп, ресми сайтымыздан оқи аласыздар. Келесі көріскенше.